амансыздар ма? Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат сіздермен бірге мен Альбина Әшім және сурдоаудармашы Шырынжан Ғабыл. Сонымен атом электростанциясын салу бойынша республикалық референдумда дауыс беру аяқталды. Елдегі барлық участке жабылды. Сағат 20:00-ден бастап дауыстарды санау басталды. Референдум барысында еліміз бойынша дауыс беруге құқы бар азаматтардың 63,87% өз таңдауын жасады. Яғни дауыс беруге құқылы 12 миллионнан астам халықтың 7 миллион 820 мыңнан астамы референдумға қатысқан. Бұл орталық референдум комиссиясының сағат 20:00-де берген мәліметі. Алдын ала деректерді есептеу бойынша Қызылорда облысының тұрғындары белсенді. Өңір халқының 82,48% дауыс берген. Одан кейін Түркістан облысы тұр. Ақтөбеде де референдум учаскесіне келіп бюллетен алған азаматтар көп. Бұл өңірлерде халықтың 75%-дан астамы дауыс берген. Ал белсенділігі ең төмен алматылықтар екен. Қала жұртының 25,39% ғана қатысқан. Ал қоғамдық науқанның жалпы нәтижесі дауыс берген күннен бастап 7 күн ішінде жарияланады. Бүгін бірде бір дауыс беру учаскелерінде қоғамдық тәртіп бұзылған жоқ. Бұл жөнінде орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі мәлімдеді. Ал елімізде қоғамдық тәртіпті сақтауға 33 мыңға жуық полиция қызметкері мен ұлттық ұлан әскери қызметшілері жұмылдырылды. Оның 18 мыңы тек дауыс беру учаскелерінде жұмыс істеді. Референдум учаскелері тәулік бойы полицияның күзетінде болды. Республикалық референдум демократиялық елдерге тән көрініс, мақсат халықтың пікірін білу. Референдум учаскелеріне азаматтардың көптеп келуі елімізде саяси белсенділік артқанын көрсетеді дейді сарапшылар. Қоғам үшін маңызды идеяны референдум түрінде таңдауға өздерінің де мына сайлаушылармен бірге жан-жақты жағдай қолдаушыларын да шақырған болатын. Сондықтан бүгінгі референдумның бұл артықшылығы деп айтсақ болады, алдағы өзекті мәселеге өзіміздің ой көзқарасымызды тоғыстырып жатырмыз. Демократиялық елдерде осындай референдум арқылы халық өзінің көзқарасын білдіріп, мемлекеттің дамуына, мемлекеттік басқаруға, шешімдер қабылдауға өз құқығын қолдана отырып, қоғам болып өзінің пікірін білдіріп отырады. Қазіргі таңда да біздің елімізде осындай референдумның өтіп отырғандығы жаңа саяси мәдениеттің, демократиялық құндылықтардың орнығып келе жатқандығының бір көрінісі. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесі байқаушыларының пікірінше референдум ашық әрі кедергісіз өтті. Дауыс беруге халық белсенді қатысты. Әсіресе ұйым жастардың белсенді қатысқанын байқаған. Байқаушылардың пікірінше дауыс беру учаскелерде жақсы жабдықталған, ерекше қажеттілігі бар жандардың дауыс беру үшін Брайль шрифті шақырту батырмасы қарастырылып, бар жағдай жасалған. Референдум учаскелерінде дауыс беру пайызы жоғары. Жастар көп. Олар отбасымен, бала шағасымен де келіп жатыр. Комиссия мүшелері дауыс беруді оңтайлы жүргізу үшін барлық қажетті жағдайды жасаған. Сұрақтар туындаған жағдайда түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Түркияның үш қаласында орналасқан референдум учаскелерінде азаматтар бүгін белсенді дауыс берді. Анкара, Стамбул және Анталия қалаларындағы учаскелерге түрлі себеппен шетелде жүрген азаматтар таң атқалы тоқтаусыз келіп таңдау жасады. Стамбул қаласындағы нөмірі 387-ші референдум учаскесінде 1500-ден аса дауыс беруші тіркелген. Халықтың белсенділігі өте жоғары. Конституциялық құқығын пайдаланып дауыс беріп жатқандардың басым бөлігі осында оқитын студенттер мен халықаралық ұйымдарда жұмыс істейтін азаматтар. Арнайы отбасылармен келіп дауыс бергендер де көп. Отбасымызбен арнайы азаматтық борышымызды орындауға Стамбулдағы бас консулдыққа келіп отырмыз. Өз дауысымызды жаңа бердік. Өзім жалпы Семей өңірінің қайнар ауылы бар, сол жақтың тумасымын. Бұл тақырып бізге өте жақын. Сол себептен Қазақстан халқы тиісті шешімді қабылдап, біздің болашағымызға септігі тиетіндей, болашағымызға
жақсы әсер ететінде дұрыс шешім қабылдайды деп пайымдаймын. Қазақстаннан шалғайда жүрсекте қазір Стамбул қаласында отбасымызбен жұмыстармен келген едік. Өзіміз азаматтық борыштың аты азаматтық борыш қой, мойнымыздан түспейді қай жақта жүрсекте, сол үшін кеш болса да сол үлгерейік деп 8-ге дейін консулдықтың инстаграмдағы парақшасына кіріп, сол жерден нешеге дейін ашық болатынын оқып, барынша үлгеруге тырыстық. Еуропа елдерінде қазір кешкі сағат 8, дауыс беру аяқталды. Референдум учаскелері жабылып, комиссия мүшелері дауыс санауға кірісті. Қарт құрлықтағы Қазақстан азаматтары қоғамдық маңызды мәселеге үн қосуда ерекше белсенділік танытты. Әсіресе соңғы сағаттарда дауыс беруге келген жерлестеріміз көп болған. Ешқандай заң бұзушылық тіркелмеді. Референдум әлем ақпарат құралдарының назарынан да тыс қалған жоқ. Халықаралық агенттіктер, телекомпаниялар мен радиостанциялар және газеттер Қазақстандағы АЭС мәселесі жөнінде жазып жатыр. Оларда жарық көрген материалдың кейбіріне Арстан Рысбек шолу жасайды. Бүгін елімізге әлем баспасөзінің назары ерекше. Үндістанның Asia News International агенттігі Қазақстандағы АЭС референдумын президент Қасым Жомарт Тоқаевтың демократияға кең ауқымды ықпалдастығымен халықтың ел болашағын анықтауға атсалысуының айқын көрінісі деп сипаттаған. Ал Американың Bloomberg агенттігінің хабарлауынша, Қазақстан әлемдегі әрі уран өндіруші болғанымен былтыр энергия тапшылығын сезіне бастаған. Сондықтан дауыс берушілер бүгін АЭС құрылысына рұқсат беру мәселесін шешеді. Кореяның Корея Чунган газетінің мәліметінше, қазақ үкіметі бар күшін бүкіл елде және шетелде тұратын азаматтар үшін жан-жақты әрі әділ дауыс беру процесін қамтамасыз етуге жұмылдырып жатыр. Рейтердің хабарлауынша, президент Тоқаев тұңғыш АЭС салу идеясын Қазақстан ластаушы көмір санкцияларын біртіндеп жоюға ұмтылған шақта күн тәртібіне шығарған. Түріктің Анадолы агенттігі де осы тақырыпқа материал әзірледі. Оның тілшісінің сөзінше, АЭС жайлы референдум Қазақстанның өсіп келе жатқан энергетикалық мұқтаждықты еңсеруге деген ұмтылысын байқатып отыр. Әлемнің ең ірі қаржы басылымдарының бірі жапондық Nikkei Asia-ның дерегінше, Қазақстанда 2030 жылға қарай электр энергиясы тапшылығы 6 гигаваттқа жетеді. Ал атомдық станция салынатын болса, оның қуаты 2,4 гигаваттқа жуықтамақ. Бұл энергия көмірден, газдан қалпына келетін көздерден алынатын 4 гигаваттық энергияны толықтырар еді. Ал Пәкістан Трибюн Экспресс газеті Қазақстандағы референдум ұлттық және халықаралық байқаушылардың назарын өзіне айтарлықтай аударғанын хабарлады. Тайдың South China Morning Post басылымы да референдум жайлы ақпарат жариялады. Оған жүгінсек, энергетикалық нысандары тозған Қазақстан сұранысты қамтамасыз ету үшін қазірдің өзінде электр энергиясының көбін Ресейден импорттауға мәжбүр. Арстан Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Уақыт айырмашылығына байланысты бірқатар шет мемлекеттегі референдум учаскелерінде дауыс беру аяқталды. Енді дауыс беру жәшіктері ашылып, бюллетендерді сұрыптау басталады. Бүгінгі науқанға қырдағы қазақтар қалай қатысты? Референдум барысы қалай өтті? Толығырақ бейне материалда. Түркияда референдумға дауыс беру аяқталды. Анкара, Стамбул мен Анталиядағы учаскелерде кезекке тұрған жұрт көп болды. Елден жырақта жүрсе де жауапкершілікті сезініп, ел ертеңіне алаңдаған жастар ерекше қызығушылық білдірген. Комиссия мүшелерінің ақпарынша, учаскелерде тіркелген 3000-нан астам қатысушының басым бөлігі өз таңдауын жасады. Сондай-ақ ешқандай заң бұзушылық фактілері тіркелмеген. Мәскеуде жүрген отандастарымыздың 80%-ға жуға өз таңдауын жасады. Одан бөлек Қазан, Санкт-Петербург, Омбы және Астрахань қалаларындағы бас консулдықтарда да дауыс беру учаскелері жұмыс істеді. Әсіресе балалармен, отбасылармен барып дауыс берген қазақстандықтар көп. Жалпы ешқандай заң бұзушылық тіркелмеді. Бүгінгі қоғамдық науқанға Еуропадағы қазақстандықтар да белсене атсалысты. Әсіресе Бельгиядағы жастар таңғы 7-ден бастап өз таңдауларын жасауға асық болды. Қазақстан елшілігі ғимаратында жұмыс істеген учаскеде дауыс беруге 200-ге жуық азамат тіркелген. Отандастарымызға елшілік кең дастархан жайып, ұлттық тағамдардан дәм татқызды. Сондай-ақ Ұлыбританиядағы референдум учаскесінде соңғы сағаттарда дауыс берушілердің қарасы көп болды. Онда тұрақты тұрып жатқан және саяхаттап жүрген отандастар белсенділік танытты. Лондонда болашақ бағдарламасымен тағылымдамадан өтіп жатқан студенттер де қалыс қалмай өз көзқарастарымен бөлісті. Елшілік қызметкерлері дауыс беру процесінің ашықтығы мен әділдігін, учаскенің үздіксіз жұмысы мен жерлестердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін бар күшін салды. Комиссия мүшелерінің айтуынша, референдумның алдын ала қорытындысы ертең жария етіледі.
Елордада бүгін, яғни референдум күні 39-сы бүдінеге келді. Оның 29-сы ұл қалғаны қыз бала. Перинаталды орталықтарда арнайы учаскелер жұмыс істеді. Бұл жүкті және босанған әйелдерге медициналық мекемелерден шықпай-ақ таңдау жасауға мүмкіндік берді. Әзірге осы, құрметті көрермен, ұлттық арнаның ақпарат қызметі таңғы 7-ден бері сағат сайын хабар таратып жатыр. Ал қорытынды шығарылым түнгі 00-де. Бізбен бірге болыңыздар.